Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде басты назарда бағдарламасы бүгінгі тақырып мектептердегі қауіпсіздік. Олқылықты оқиғалар оқу орындарында болмас үшін қандай шаралар қолға алынып жатыр. Осы және өзге де сұрақтарға жауап беретін студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Жергілікті полиция басқармасының басшысы Манап Саттаров. Және де Жетісу ауданы білім бөлімінің басшысы Салтанат Құсайынова. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Саламатсыздар. Бүгінгі уақыттарыңызды, кешкі уақыттарыңызды бөліп, студиямызға келгендеріңізге біріншіден алғыс айтамын. Көп-көп рахмет. Енді бірден тақырыпқа көшіп кетсек, Қазан қаласында болған оқиға Қазақстанға қалай әсер етті? Бұл Ресей Федерациясының Қазан қаласында болған оқиғаға ескере отырып, Алматы қаласының департаментінде 207 қала бойынша оқу орындарында бейнебақылау жүйелері мен оларға қойылатын талаптарды сақтау жөнінде аудандық білім бөлім басшыларымен тексеру жүргізілді. Тексерудің мақсаты қауіпсіздік қамтамасыз ету және бейнебақылау камералардың күзет сигнализациясын жүйелерінің металл детекторларының турникет крамалардың кіруді бақылау және басқару жүйелерінің күзеттік жаңағы болуына анықтау болып есептелінеді. Тексеру нәтижесінде 6 мектептің күрделі жөндеуді өтіп жатқаны белгілі болды. Ал қалған мектептерде бейнекамералар орнатылған. Оның 2668-і ішкі, 1726-сы сыртқы камералар. Мониторлары вақтылар мен директордың кабинеттерінде орналасқан, бейне жазалар 30 күнге дейін мүмкіндігі бар сақталатын. 207 мектептің жарысына жоға ведомстволық күзет агенттігімен көрсетеді, қалғандары жеке күзетшілермен қамтылған екен. Тексеру жалпы қала мектептен қамтамасыз ету деңгейі қанағаттарлық екені жеткізілді. Енді жалпы осы Қазан оқиғасынан кейін ведомство басшыларының тарапынан қаулылар қабылданып жатыр. Ол жағына мектептерде қауіпсіздік шараларын үдете түсу керек, күшейту керек деген сияқты. Енді осыған дейін бұл шаралар жасалып жүрді ме мектепте? Әрине, әрине. Осыған дейін енді Қазан оқиғасы, Қазан қаласында болған оқиға бәріміздің қабырғамызды қайыстырды. Ең бірінші орында баланың өмір қауіпсіздігі болу керек. Әрине, кез келген мекеме басшысы ең бірінші міндеті баланың өмір қауіпсіздігі және сол мекемеде жұмыс істейтін қызметкерлердің өмір қауіпсіздігі бірінші орында тұрады. Бұғанға дейін біздің Алматы қаласы бойынша мынау арнайы ведомстволық күзеттер енгізілген, жаңа атап кетті әріптесім, жалпы тең жартысынан жуық мектептерде арнайы ведомстволар жұмыс жасайды. 12 мыңға жуық бізде видеокамералар, жалпы мемлекеттік мекемелерде видеокамералар орналастырылған. Оның жаңағы 7395 камерасы ұйымдардың ішінде орналасса, 4744 камера сыртта орналасқан. Жалпы мен үшінші жыл болды Алматы қаласының барлық білім мекемелері жан басына шаққанда қаржыландыруға көшкен. Сол себепті бұл әрбір мекеме басшысы ең бірінші орында осы арнайы жасақталған күзетшілермен келісім шартқа отыру қарастырылған. Сол себепті бізде бұл алдын ала қарастырылған видеокамералардың әрине бізде мынау соқыр зоналар дейміз, сол жағын қазір көбірек бұрынғыдан да қосымша көбейту тапсырма берілді. Өздеріңіз білесіздер, осы оқиғадан кейін Алматы қаласының әкімі Бақытжан Әбдірұлы кеңес өткізді, тапсырма берілді арнайы. Қазір барлық білім ордаларында қосымша видеокамералармен және қалған мектептерде арнайы жасақталған жаңа күзеттермен қамтамасыз ету жұмысы жүргізіліп кетті. Бірақ бүгінгі таңға дейін видеокамералар орналастырылған, ол жаңа айтып кеткенде 30 күнге дейін сақталады, және оның мониторлары мектептің басшысымен жаңа кіреберіс есіктегі вақтыларда орналастырылған. Осы жерде жаңа камераларды айтып жатырмыз, орналастырылып жатыр, тағы да қосымша полиция департаментіне сол мектептердегі, кез келген мекемедегі камераларды орталықтандыру, яғни сояққа қосу жоспарланған делінген. Сол қашан жүзеге асады? Міне, қазіргі кезде өзіңіз айтып өткендей, бүгінгі таңда тағы бізге 3000-нен аса видеокамераны орнатамыз. Ол мысалы жаңағы көшелерде, не болмаса жаңағы аулаларда және мектептерде мекемелердің бәрінде болатын болса, соның бәрін біз қазір қарастырып отырмыз. Орталық бізге жедел басқару орталығына түгел жеткізуіміз керек. Сол жерден түгел қала бойынша бәрін бақылап отыру керек. Оны өткенде ғана біздің Бақытжан Әбдірұлының тапсырмасымен біздің департамент сонымен айналысып жатыр. Жақын арада соның бәрі қосылады. Түгел болыңыздың жедел басқару орталығында көріп отырады. Бүткіл қала бойынша.
Енді мынандай сұрақ көп қазір ата-аналарды мазалап отырған көрінеді. Әсіресе алыс шалғайдағы ауылдық жерлердегі мектептерде. Жарай, қалада жаңағы күзет дейміз ғой. Күзет мекемелері не болмаса жекеменшік күзет компаниялары көп. Ал ауылдық жерлерде кейбір ауылдарда ондай компаниялар жоқ. Сол жағы қалай? Енді қазіргі кезде бүкіл біздің ішкі істер министрінің тапсырмасы бойынша түгел қала болсын, сырт мекемелерде болсын, барлық сондай жабдықтау, камера қою тапсырма берілді. Қазір соның бәрі қарастырылып жатыр. Қазір енді өздеріңіз білесіз, осы аптаның аяғында балалар демалысқа кетеді. Сол бірінші 42-ке шейін соның бәрі қарастырылып, сол бейнебақылаудың бәрі қойылуы мүмкін. Бар. Ол жақта тек бейнебақылау болады, бірақ күзетшілер күзетті тоже жаңағы мектептің директорларымен бірігіп отырып, өздері шарт келісімшартқа отырып, ведомстволық агенттіктермен келісімшартқа отырып, сонда охрана күзет қою керек. Мектеп басшылығымен келісімшартқа отырады, иә? Осы жерде Салтанат Амангелдіқызы. Мектеп басшылығымен келісімшартқа отырған кезде қандай да бір критерийлер бола ма? Мысалға, әлеуметтік желіде болсын, не болмаса көптеген жаңағы көрермендердің де айтуы бойынша көп мектептерде егде жасқа келген кісілер күзет сапында. Ол кісілерді алдап кету, не болмаса жаңағы қаскөйге өтіп кету ол жерден еш қиындықты тудырмайды деп көптеп айтуда. Енді сол жас ерекшелігіне қандай да бір критерийлер бола ма? Жалпы мынау қазір жаңа 207 мектептің тең жартысы арнайы ведомстволық күзетпен келісім шартқа отырып жатыр дедік қой. Ол міндетті түрде ол жерде шартта қарастырылады. Бірақ мынау егде жастағы деген әңгіме мынау әлеуметтік желіде талқыланып жатыр дейсіз. Ол мысалы жарты мектеп вахтерлармен жаңағы кәдімгі күзетшілермен штаттағы күзетшілер жұмыс жасайды. Ол жерде әрине жасы егде жастағы адамдар жұмыс істейтіні бар, бірақ дегенмен де бүгінгі таңда қазір мынау әр мектеп қаржылай өзінің жан басына шаққанда қаржыландыруға көшкен уақытта міне біз 2 жылдан бері 3 жылдан бері тең жартысы 100-ге жоқ мектептерде арнайы мамандандырылған жаңағы күзет бар. Ол жерде міндетті түрде олардың критерийлеріне байланысты жас ерекшеліктері де көрсетілген. Сондықтан да ол арнайы мамандандырылған күзетке өту өте дұрыс тиімді деп есептеймін. Себебі ол критерий бойынша келісім шартта барлығы қарастырылады және олардың жаңағы 2 поста отыруы, 4 күзетшіден болуы, жас ерекшелікті, денсаулығы ол арнайы жаңағы мамандандырылған күзеттердің өзінің де жаңа лицензия алуында да талап бар. Қандай болу керек, қандай күзетке дайын болу керек деген мәселелер. Олардың жаңағы рация болуы, оның барлығы келісім шартта көрсетіледі. Сондықтан да ол жас ерекшеліктері міндетті түрде қарастырылады. Енді мектептегі әлі де қалған жаңағы күзетші вахтерлар, енді шынымен де вахтерлардың жастары егде жас болып, енді егер зейнет жасқа толған болса, ол кісілер міндетті түрде зейнетке шығады. Өйткені қазіргі бүгінгі талаптың өзі сондай қажет етеді. Ертең осындай аяқ асты айтпай келмейді, бірақ апат болмасын жаңағындай оқыс оқиғалар келген жағдайда ол кісілер қандай жаңағы әрекет жасайды деген мәселе ғой. Сондықтан да оған әрине алаңдаулы, бірақ біз міне 3-ші жылдан бері Алматы қаласы жан басына қаржыландыруда ең бірінші көңіл бөлген және ең бірінші қаражатты осыған аударды. Балалардың өмір қауіпсіздігін сақтау мақсатында әр мектеп мекеме басшысы осы жеке арнайы күзет, арнайы мамандандырылған күзеттермен келісім шартқа отыра бастады. Қаражатты бірінші осы қауіпсіздікке жұмсады. Енді мына жерде біз көрермендерге тағы да бір түсіндіріп өтейікші. Менің түсінуім бойынша вахтер бір бөлекте, күзетші бір бөлек. Дұрыс па? Иә. Жақсы. Өйткені көп көрермендер түсінбейді, әлеуметтік желіде өзіңіз айтып отырсыз, көп талқыланып жатыр. Иә, ол кісілер ойлауы мүмкін, жаңа вахтер демек бұл да күзетші деп. Енді вахтерден бөлек. Вахтер кілт береді. Иә, осыған дейін күзетші болмаса, демек ол жерге вахтерден бөлек күзетші де орнатылады. Жақсы, рахмет. Енді көрермендердің тағы бір назарына, құрметті көрермен, егер сіздерді тақырып қызықтырған болса, бізге хабарласып, сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Тікелей эфир телефоны 275-01-02. Хабарласыңыздар, біз міндетті түрде сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Енді Салтанат Амангелдіқызы, тағы да бір сұрақ. Жаңа айтып отырмыз, қауіпсіздік күшейтіліп жатыр, күзет қойылып жатыр, турникеттер қойылады деген жаңағы, енді Қазақстан бойынша жалпы турникеттер қойылуы жоспарлануда. Енді қалай ойлайсыз, күзетті күшейткенше
мүмкін психолог мамандардың жұмысын үдете түсу керек шығар? Сауалыңыз өте орынды. Жалпы психологтардың жұмысы мектепте, мынау біз қашықтан оқуға дейінде жүрген, қазірде мынау қашықтан оқып жатқан жағдайда да психологтар өздерінің жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әрине, мектептің инспекторлары бар, мектептің психологы бар, әлеуметтік педагог бар. Мысалы, әр мектептің бала санына қарай психологтар бөлінген. Бір мектепте екі психологтан жұмыс жасайды. Әрине, бұл жерде болашақ біздің ұрпақ тәрбиелеп жатқандықтан, әрине, балалардың ой-санасы, жалпы тәрбиесі мектеппен қоса өзінің ортасы және отбасынан да болады. Осы тұста келгенде ата-аналардың да өздерінің баласына беріп отырған тәрбиесіне аса қатты мән беру керек. Бізде қазіргі қоғамда үлкен дертке айналған дүние ол интернет желісінде баланың қараусыз жаңағы отыруы, оны ата-ана дер кезінде қадағаламай қалуы, әрбір ата-ана өзіне жауапкершілікті ала отырып, жаңағы баласының қай сайттарға кіргендігін, қандай ақпарат алмасып отырғандарын, кіммен араласатындығын үйде қадағалап отырса, әрине ол нұр үстіне нұр болатын еді. Себебі балалар көп жағдайда қазір қызығушылығы тек мынау интернет желісі арқылы болып отыр. Әр түрлі ойындар ойнайды. Ал енді мектеп қабырғасында жүргенде олар қадағалаулы. Себебі мектептерде бізде арнайы жәшіктер орнатылған. Ұялы телефондар мектепке келген кезде арнайы жәшікке салып қоятын, ата-анамен келісілген, келісім шартта көрсетілген. Егер ата-ана қарсы болмаса, телефондарын, ұялы телефондарын мысалы жәшікке арнайы қойып қояды. Смартфонсыз мектеп дегенде бізде осындай жобалар іске асты. Оның ең бірінші мақсаты балалардың жаңағы сабақ уақытында ойын басқа нәрсеге бөлмеу, ойын алаңдатпау. Енді бала мектепте болған кезде қадағаулы болады. Психологтар, арнайы мамандар әрине жұмыс жасайды. Бізде педагог-психологтар, оның әртүрлі категориясы бар, тәуекел топқа қояды балаларды. Тәуекел топтағы балалармен де жұмыс жасайды. Енді бұл тұста келгенде жан-жақты біз осы балалардың тәрбиесіне жан-жақты атсалысуымыз керек. Мен ұстаз ретінде, аудан басшысы ретінде айтар едім, ата-аналардың жаңағы балалар үй уақытында болған кезде мынау интернет желісінде отыруын кішкене қадағалау керек. Жауапкершілікті күшейту керек сияқты. Себебі қазір қашықтан оқығанда онсыз да бала мынау ноутбук арқылы, планшет арқылы, телефон арқылы смартфоннан түспейді. Ақпарат іздейді, ақпарат іздеп отыр бол, қандай да басқа бөтен ақпараттарды алмасына кім кепіл береді? Сол себепті осы тұста әрине психологтар жұмысын жасайды, курстан өтеді. Өзімізде жоспарланған курс деңгейлері бар. Әр түрлі тақырыпта балалардың жаңа алдын алу, профилактикалық жұмыс дейміз. Ол жұмыстарда жүргізіледі, тесттер алынады. Егер баланы жаңағындай осындай тәуекел топта тұрған бала болатын болса, ол баламен жеке жұмыс жасайды және мұғалімдердің арасында ол талқыға салынады. Себебі ол баланың ата-анасына жеке айтылады. Әрине, мектептерде психологтардың деңгейі ол жаңағы балалардың қандай мінез құлқы өзгергендігі, өзгермегендігі, жалпы тәуекел тобына қатысты ма, қатысты емес пе, осы жағын қарастырады, әрі қарай ата-анасын айтады. Және біздің Алматы қаласында осы қаңтар айынан бастап директорлық сенбі деген бар. Осы жоба іске қосылды. Осы директорлық сенбі әрбір директор мектептің ата-аналарымен тікелей кездеседі. Мынау онлайн форматта ата-аналар барлық сауалдарын қояды ұстаздарға. Және бізде кері байланыс бар ата-аналармен. Мынау әлеуметтік желіде болсын, барлық әлеуметтік желідегі парақшаларда мектеп басшыларының, аудан басшыларының телефон, ұялы телефон нөмірлері жарияланған. Сол жерге кез келген уақытта бала болсын, ата-ана болсын, өзінің сауалын қоя алады. 24 сағат қосулы. Менің өзімнің телефоныма сұрақтар көп түсіп жатады ата-аналардың тарапынан, әсіресе мына қашықтан оқу кезінде. Жалпы ата-анамен кері байланыс бар біздің арамызда. Әлеуметтік желіде жазып жатады. Бірақ дегенмен де енді осы тұста келгенде мынау баламен әрі қарай оның дұрыс қалыптасып кетуіне, жалпы дүние танымына дұрыс қалыптасуына жаңағы негізгі аспектілер кедергі болатын бұл жаңағы отбасында кішкене ата-ана немен айналысқанын қараса және балаларды бос уақытын тиімді пайдалана білу. Енді мынау тегін спорт ойындары ашылып жатыр. Одан кейін мынау үйірмелер бар.
осы үйірмелермен жаңағы бала бос болмайтын болса, уақыты спортпен шұғылданатын болса, үйірмелерге қатысатын болса, баланың мүлден бос уақыты болмаса, ол интернетке де уақыт таппауы да мүмкін. Сондықтан да осы жағынан бізде білім басқармасына да тапсырма беріліп, ол биыл емес, кеше емес, ылғи біздің жұмыс жоспарымызда бар. Қанша бала жаңағы спорт секцияларымен қамтылған. Оның ішінде тегін, ең бірінші жаңағы көп балалы отбасы, жағдайы төмен отбасылардың балалары қамтамасыз етіледі. Одан кейін басқа да үйірмелерге біздің балаларымыз қамтамасыз етіледі. Енді дегенмен де бәрібір осы тұста келгенде педагог-психолог жұмыс жасасын, мұғалім жұмыс жасасын, мектеп инспекторларымен мысалы бізде рейдтер жүреді жиі. Мынау түнгі клубтар араланып, түнгі Алматы деген бізде жаңағы не бар, жоба бар, сол бойынша мектеп инспекторымен жаңағы тәрбие завучтары, мұғалімдері осы клубтарды жаңағы аралап шығады. Тәрбие саласындағы жұмыстар енді атқарылып жатыр. Дегенмен де біздің мынау жастарымыздың интернет желісі арқылы өте көп басқа да ақпараттарды алмаспас үшін біздің ата-аналарында бізге көмегі қажет. Жақсы, демек 80% баланың қалыптасуына үйдегі тәрбие. Тәрбие әсер етеді. Ал қалған 20% мектептегі жаңағы ұстаздармен, одан кейінгі өзінің қалыптасқан ортасы әсер етеді. Жақсы, енді мектептерде буллинг көп болады. Сол буллинг жасаған балалардан кейінгі кезде қаскөй қылмыскерлер шығу мүмкіндігі қаншалықты? Енді олармен мысалға қылмыскер атанып кетпе үшін, не олмаса тағы да өсе келе жаман жолға түс кетпе үшін қандай шаралар қолданылады? Бүгінгі таңда сұрағыңыз өте дұрыс. Бүгінгі таңда әр мектепте жаңағы әріптесім айтып өткендей бала тәрбиесі үйден басталады дейміз. Жаңағы сіз айтқандай, ол жерде біздің әр мектепте ювеналдық полиция қызмет атқарады. 230 ювеналды полиция қызметкерлері мектептегі жаңағы қауіпсіздік қамтамасыз етеді. Бірақ дегенмен де біздің жаңағы ювеналды полиция инспекторлары міндетті түрде жаңағы психологпен бірге, жаңағы тәрбие жөніндегі директордың орынбасарымен бірге жұмыс жасайды. Әр уақытта әр баланың мінез құлқын қандай келешектегі, әсіресе жаңағы переходный возраст дейміз ғой, 14-15 жасқа келген кездегі өте оның тәрбиелеу қиынға келеді. Сондықтан солармен әрқайсысы бақылауда психологтармен міндетті түрде қарым қатынаста бірге тұрып, мына бала мынандай екен, келесі жолынан қарау керек, бұның тәрбиесі өзгеріп бара жатыр, мінез құлқы мынандай болып бара жатыр деген сауалдармен бір бірімен қарым қатынаста жұмыс атқарылып жатыр. Ол күнделікті бақылауда, бұрыннан келе жатқан бақылауда, жаңағы мектептің тәрбие жөніндегі орынбасары мен психологтармен біздің инспекторлар тығыз қарым қатынаста жұмыс атқарып жатыр. Салтанат Амангелдіқызы, жақсы айттық, 80% үйде тәрбиелеу керек, үйдегі ата-ананың берген тәрбиесінен көп нәтиже шығады. Ал енді жалпы мысалға қандай мінезді балалар сіздің ойыңызша, енді сіз педагог, одан қалды енді психологсыздар ғой, баланы бір көргеннен танып отырасыздар қандай екен. Жалпы қандай мінезді балалар осындай террористік дейміз ба, қаскөйлік жағдайға көп барады? Бұл да сауалыңыз өте орынды. Жалпы педагог ретінде, психолог ретінде біздің байқайтынымыз баланың жастайынан бақылауда болатын, көбінесе біз көңіл аударуымыз керек, мына ортамен көп араласпайтын, жаңағы ішкі ойын сыртқа шығармайтын, көбінесе мынау біз айтамыз замкнутный дейміз, өзімен ғана ой бөлісетін, достармен көп араласпайтын балаларды бақылауға аламыз. Себебі психологтар осы балалармен жұмыс жасағанда сурет салдыру арқылы өзінің критерийлері бар. Бала сурет салу арқылы, соны эссе жазу арқылы, тест, әртүрлі тесттер бар. Сол тесттер бойынша баланың бойындағы жалпы қасиеттерін және жалпы өмірге деген көз қарасын бірінші анықтауға тырысады. Өйткені ол көппен бөліспеуі, достары болмауы, ол яғни басқа дүниемен ойы бос емес деген сөз. Сондықтан да мүмкін ол спортпен шұғылданбауы да соның себебі болуы мүмкін. Ең бірінші біз енді осындай, енді бізде айтады ғой психологтарда меланхолик, сангвиник деп бөліп жатады. Оның өзі дер кезінде жаңағы көрсетпейді баланы, жаңағы сөйлесу барысында өзінің күнделікті өмірдегі жаңа достармен араласуы, ортасы. Сондықтан да осындай балаларды
жаңағы тауып жатқан кезде, тәуекел тобына қояр кезде, атаналар менде сөйлеседі. Біз көбінесе қазір атаналарға көп бағыт-бағдар беруге тұрсамыз. Себебі кейде болады, атаналардың тарапынан қатты талап қойылып жатады. Болмаса жаңағындай керсінше рұқсат бермей жатады, болмаса еркін қып жібереді деген мәселелер бар ғой. Міне осы жағында, мысалы бізде балалар болады, мінезі өте биоактивный дейміз, өте белсенді. Белсенді балалар кейде мінезін көрсетіп жатады, бірақ ол ондай қылықтарға көп жағдайда балалар бармайды. Мысалы, қорқыту әрекеттерін пайдаланады балалар, үйінен шығып кетеді, ашуланады, реніш үстінде болады. Бірақ көп жағдайда психологтардың пайымдауынша, енді мен таза психолог емеспін, бірақ психологтардың пайымдауынша ол балалар тек қорқыту әрекетін жасайды, бірақ олар керісінше өмірге деген құштарлығы зор болады. Ал керісінше үндемейтін балалар, міне, көбінесе ішіндегі дүниені айтпайтын балалар, міне, осындай жағдайға әкеп соғады. Сондықтан да бізде психологтардың осы жерде қателеспеуі, дер кезінде ол балалардың жан дүниесін түсіне білуі. Психолог деген жалпы адам жанының маманы ғой. Сондықтан да сол психологтар балаларды дер кезінде жаңағы байқай отырып, жаңағы ата-анасымен сөйлесе отырып, біз дер кезінде көмек көрсетуіміз ол біздің міндетіміз деп ойлаймын. Енді қалай ойлайсыз? Мектептегі психолог маман жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек тағы да ата-ана үстеме ретінде тағы да психологты үйге шақыртып жұмыс істеу керек шығар онда. Әрине, психотерапевт болады арнайы. Негізі психологтар ондай балаларды тапқан жағдайда ата-анасын шақырып психотерапевтке баруын міндетті түрде бағыт-бағдар береді. Өйткені психотерапевт ол әрі қарай жаңа ем-дом беру арқылы ма, басқа да жолдарымен ол бағыт-бағдар беріп әрі қарай өз айналысуы мүмкін. Себебі педагог-психолог ол педагог. Ол жаңағы өзінің жасаған анализдермен, жаңа тесттермен ол өзі анықтауы мүмкін. Бірақ әрі қарай жұмысты психотерапевтке өткізу керек. Сосын мынау суицидолог деген мамандар болады. Сол суицидолог мамандардың несіне жүгіну керек? Оны мектептің психологы міндетті түрде ата-анаға хабардар береді. Сол кезде ата-ана өзінің құзырында болады. Психотерапевт енді көп жағдайда айтамыз ғой, ата-аналар көп жағдайда дұрыс қабылдамауы да мүмкін. Менің баламның денсаулығы жақсы деп те ойлауы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде ата-ананың да шамалы өзінің балаға деген, енді әркім өзінің баласын біледі ғой қандай екенін. Сондықтан да кейде өте жарқын болып, өте белсенді балалар мынау орта кәмелеттік жасқа толар алдында мынау мінез құлқы өзгере бастайды. Керісінше өте белсенді балалар үндемей қалады. Пассивный бола бастайды. Міне осының барлығын қарап отыратын мектептің ұстаздары мен психологтары және ата-анасы. Менің балам мысалы осындай күйге түсіп жүр. Не себептен деп психологқа. Мысалы бізде психологтар ата-аналарды да қабылдайды жеке. Қазіргі таңда енді психологтар ата-аналармен де тығыз жұмыс жасап жатыр. Онлайн қашықтан болса да бізде психологтар әр түрлі тренингтерді ата-аналармен жүргізеді. Бұрында болған, бұрында жүргізген, қазірде жүргізіліп жатыр. Енді қарғада баласын әппағым дейді ғой, дей тұрғанмен ата-анаға баласының психологиялық тұрғыда кішкене ауытқулары болса, не болмаса кемшін тұстары болса, бір емес бірнеше рет айтылса, демек ата-ана дабыл қағу керек. Жақсы, рахмет. Енді тағы да бір мынандай сұрақ. Қару сататын дүкендерде, оларда тексеру барысы қалай жүргізіліп жатыр? Жалпы, қаруды қаншалықты кез келген адам ала алады? Оның жаңағы аңшылық саяхат болсын, не болмаса жаңағы басқа да бағыттарға берілетін қару жарақтар тексеріле ме? Сұрағыңыз дұрыс. Біздің полиция департаментінде қызметтік және марапаттық азаматтық қарулар тіркелген. Олардың мысалы қала есептен рұқсат беру жүйесінің 250 объектісі бар. Қала бойынша 43600-ден аса қару иелері біздің есепте тұр. Олардың мысалы жыл басынан бері 13000-нан арта жоғын тексерді қаруларын несін. Оның ішінде 364000 жаңағы кемшіліктері тіркеу жүйесін бұзғаны үшін бұзушылықтар анықталып жазаға тартылды. Ол қаруды кез келген адамға бере бермейді. Оның да өзінің критериясы бар. Ол медкомиссиядан өту керек, түгел сараптамасы бойынша психологтан өту керек. Барлық жағдай дұрыс болған кезде ғана оған қаруға рұқсат беріледі алуға. Мысалы қала бойынша 20-ға жуық дүкендер бар.
и 20 жыл дүкендер бар. Оның ішінде жаңағы өзіңіз айтқандай 61-лік қаруды біз тәлкіледік. Оның ішіндегі 20-сының жаңағы криминалдық түрдегі. Оның 20-сының иелері анықталды. Қазіргі таңда бізде бұқаралық ақпараттардың тарта отырып, халық арасында қару мен оқ-дәрілерді еркін түрде, еркін түрде тапсыру көзделіп отыр. Оның нәтижесінде 275 қару жоюға жаңа тапсырылды. Сонымен қатар біздің ішкі істер министрінің тапсырмасы бойынша бүгіннен бастап 17 мамырдан 16 күнге шейін қаруатты шара басталды республика бойынша. Сол кезде біз әр осы жаңа атап өткен санның бәрін тексеріп, қай жерде қалай орнатылған, қай жерде сақталады, оның сақталу ережелері бар. Соның бәрі сол нәтижесі сондай сақталып жатыр ма, жоқ әлде қалай болып жатыр ма, соның бәрі тексеріліп, артынан біз қорытындысын жариялаймыз. Мана Бағзамұлы, енді мектептерде, жарайды, Қазақстан бойынша деліге, турникеттер қойылады деді, сканерлер қойыла ма? Енді ол да қойылуы мүмкін. Қойылуы мүмкін, е? Турникеттер дейсі, бұл да екі жақсы сұрақ болып отыр, бақша қойылу керек деп ойлаймыз. Дегенмен де, егер де жаңындай қазан сияқты бір оқыс оқиғалар болған кезде, бұның да минусы болады. Балалар жаңағы шығу керек болады, олар жаңа жерде кептеліс болады. Соның бәрін қарастырып, қазір оның бәрін жұмыс жасалып жатыр. Қайсысы дұрыс екен, соның бәрін орнатып қолданамыз. Ал енді бетін аулақ қылсын, бірақ мектепке қару алып кірем деген адамды, мысалға, тығып кіруі мүмкін, оны қалай анықтайды күзетші тұрған? Турникет деп отырмыз, сол арқылы тексеріп, сканермен тексеріп өткізу керек деп ойлаймын. Өйткені ішінде не алып барады, оны десетін жаңа сумкамен алып барады ма, или болмаса арқасына тығып алып барады ма, соның бәрін анықтайтын құралдарды қою керек. Демек жаңағы металл іздеуіш, иә, не болмаса жаңағы сканер қойылу керек, камера қою керек, видеокамераларында көру керек, байқап отыру керек, адамның келе жатқанда не алып келе жатыр, қандай зат алып келе жатыр, сумканың ішінде не бар екенін жаңағы күзетшілер де немқұрайды қарамай, оның бәрін тексеріп отыру керек, қадағалап. Жақсы, турникет деп кеттік қой, енді біз сейсмикалық қалада тұрғандықтан, егер де төтенше жағдай болып қалса, балалардың шығуына өте кептеліс келтіруі мүмкін, қиындап кетуі мүмкін. Қалай болады? Жалпы Алматы қаласы бойынша 20 мектепте турникет орнатылған. Жалпы қазір қарастырылып жатыр. Төтенше жағдай департаментімен бірлесе отырып, бұл келісіледі. Әрі нақты 100% қойылатындығы нақты емес, бірақ бұл келісілу арқылы ғана қойылатын дүние. Себебі дұрыс айтасыз, Алматы сейсмикалық аумақта орналасқан, әр түрлі сейсмикалық жағдай болған кезде балалардың сыртқа шығуына кедергі жасау әбден мүмкін. Сондықтан да бұл міндетті түрде төтенше жағдайлар департаменті ол рұқсатымен, келісіммен ғана қойылатын дүние. Негізінде жаңа сканер деп айтылып жатты, сол металл іздегіш мүмкін сол жақтарының қарастыруы мүмкін. Енді оны қарастырылып жатқан жағдай жаңа айттық қой, қосымша бізде видеокамералар жаңағы соқыр жерлерде дедік қой, слепая зона дейміз, қосымша видео бейне бақылаулар қойылады, ал енді турникеттердікі нақты жаңағы төтенше жағдайлар департаментімен келісе отырып қана қойылады. Қарастырылып жатыр ол жұмыс. Өйткені енді ашығын айту керек, балалар емес, үлкен адамдардың өздері де, мысалға, жұмыс орында турникеті бар, жұмысқа келгенде кейде ұмыт кетіп жатады. Ал енді оның қасында бала ол далада ойнап жүріп, оны түсіріп алуды әбден мүмкін деген сияқты, сол себепті турникет жағында басқа құрылғылармен ауыстыру алдыңғы қарастырылады. Міндетті түрде балалардың қауіпсіздігіне қосымша жаңағы ыңғайына да қарастырылу ол біздің құзырымызда. Мала Бағзамұлы, ата-аналарға айтар тілектеріңіз болса, уәждеріңіз болса, бала тәрбиесіне қатысты жалпы? Бала демекші, бәріміз бала өсіріп отырмыз ғой. Ең бірінші, бала деген біздің болашағымыз, еліміздің. Оны елбасы да президентіміз айтып отыр. Сондықтан бала тәрбиесіне өте жоғары мән беру керек деп ойлаймын. Бала тәрбиесі үйден басталады. Жаңағы айтып отқан мектеп психологтар, басқалары біз себепшілеріміз ғой. Ең бірінші, сол кісілердің қатаң бақылауында болса, балалар дұрыс тәрбиеленеді деп ойлаймын. Жақсы. Салтанат Амангелдіқызы, қысқа нұсқа бір екі сөйлеммен. Әбу Насыр әл-Фарабидің мына сөзімен айтқым келеді. Білімсіз, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашшауы дейді. Сондықтан да біз ата-ана, мектеп, бала үштік болып отырып, біз балалардың тәрбиесіне ең бірінші
тәрбиесіне көңіл бөліміз керек. Соған шақырамын. Жақсы, енді салтанат амангелдіқызы, Малабай Ағзамұлы, сіздерге тағы да бір мәрте алғыс білдіргім келеді. Алтындай уақыттарыңызды бөліп, студиямызға келіп, ойларыңызбен бөліскендеріңіз үшін. Бағдарлама осымен өз мәресіне жетті. Құрметті көрермен, зер салғандарыңызға мыңда бір алғыс дей отыра, мектептегі қауіпсіздік алдағы күндері өте жақсы деңгейге көтеріледі деген ниетпен біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.